بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وتقا وإخلاصا يا رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. иншааллах алла субхана ва тааланың қалауымен имам абу хамид аль ғазали рахмаһуллахтың ихья улумиддин кітабы бойынша нәпсін тәрбиелеу тақырыбындағы дәрістерімізді әрі қарай жалғастырамыз. Біз сіздермен китабул хауфи ва ар-раджа, яғни үміт пен үрей тақырыбын өтіп жатырмыз. Және бірнеше сабақтарымызда әуелі үмітті, кейін үрейді талқылауға өттік. Және соңғы дәрісімізде адамға қайсы қажет, немесе үміт абзал ма, үрей абзал ма деген мәселеге келіп тоқталған болатынбыз. Имам Абу Хамид аль-Ғазали рахмаһуллах осы мәселеге қатысты айтады: негізі бұндай сұрақ қою дұрыс емес, үміт абзал ма, үрей абзал ма деген секілді. Бұл жерде айюхума аслах, қайсы тиімдірек деген сұрақ қойған дұрыс болады дейді. Қайсы тиімдірек, қайсы абзал деген сұрақ қоятын болсақ, бұл су абзал ма, нан абзал ма дегенге ұқсайды дейді. Су абзал ма, нан абзал ма деген сұраққа ұқсайды. Шөлдеп тұрған адамға су абзал, қарны аш тұрған адамға нан абзал болады. Яғни егер адам қорқынышқа түсіп, оның қорқынышы мүлдем Алланың рахметінен күдер үзуге, үмітсіздікке түсуге алып келген болса, ол адамның үмітін күшейту керек. Ал егер керісінше үміті басым болып, амалды тастап қойған болса, ол адамды қорқыту қажет болады. Және адамның өзі күнәда жүрген болса, күнәні көп істеп жүрген болса, ешқандай ізгі амалдары болмаса, ол адам жүрегіндегі қорқынышты, үрейді күшейтуі қажет болады. Неге? Себебі бұл адамның жүрегінде қорқыныш, үрей пайда болған кезде ол сол есіктен құлшылыққа келеді. Ол адам өзін, сенің ешқандай бір жақсы амалың жоқ, намазың жоқ, оразаң жоқ, зекетің жоқ, дүниеңді харамнан жинап жатсың деген секілді өзінің күнәларын есіне алып өзін қорқытуы қажет болады. Өткен дәрісімізде айтып кеткен бір мәселе, енді көп жағдайда үміт пен үрей тең болу керек деген секілді сөзді естіп жатамыз. Имам Абу Хамид аль-Ғазали рахмаһуллах айтады, негізінде үміт пен үрейдің тең болуы бұл құлшылығы дұрыс болған, құлшылығы орнында болған және тыйым салынған күнә істерден ұзақта жүрген адамға қатысты дейді. Умар радиаллаху анхудың сөзі сондай адамға қатысты дейді. Умар радиаллаху анхудың сөзін білесіздер. Ол кісі 1000 адам келтіріліп, соның 999-ы тозаққа кіреді, бір адам жұмаққа кіреді десе, сол бір адам мен боламын ба деп үміт етемін. Және 1000 адам келтіріліп, соның 999-ы жәннатқа кіреді, бір адам тозаққа түседі десе, сол тозаққа түсетін адам мен боламын ба деп қорқамын деген сөзі бар. Яғни қарап отыратын болсақ, бұл жерде ол кісіде үміт пен үрейдің теңескенін көреміз. Адамның үміті мен үрейі теңесуі үшін ол адамның амалы сол сахабалардың, ізгі адамдардың амалы секілді болуы керек. Ал егер күнәға белшесінен батып жүріп, намаз жоқ, оразасы жоқ, ешқандай құлшылығы жоқ, солай жүріп, сол 999 адам тозаққа кетіп, бір адам жәннатқа кіреді десе, сол адам мен боламын ба деп ойлайтын болса,
имамдарымыз бұл адам мағрур, яғни шайтанның азғыруына еріп, алданып жүрген адам дейді. Қай ойымен, қай амалына, яғни үміт артып, ол адам сол бір адаммен боламын ба дейді. Ешқандай амал болмаса, ешқандай жақсылығы болмаса, істеп жүрген тек қана күнә болатын болса, бұл адам керісінше қорқынышта болуы қажет. Қорқынышта болуы қажет. Омар радиаллаху анхудың өзі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жұмақпен, жәннатпен сүйіншіледі. Және ол кісінің амалын барлығымыз білеміз, қандай құлшылықта болды. Солай бола тұра ол кісі Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның сахабасына барып, мен мұнафиқтерден емеспін бе деп өзі үшін қорқатын, яғни сондай амалда жүріп, сондай құлшылықта жүріп, тағы мен мұнафиқтерден емеспін бе деп ол кісі қорқатын еді. Хузайфа радиаллаху анхуға барып, сол сұрақты қойған біз барлығымыз білеміз. Ал енді ол кісінің амалының жүзден бірін жасамай жүріп, күнәға батып жүріп, сол кісінің сөзін оқып алып, сол бір адам мен боламын ба деген үмітте болу, бұл әлбетте шайтанның азғыруына еру болып табылады. Енді мынандай сұрақ туындауы мүмкін. Ондай амалы жақсы болған, амалы толық болған, құлшылығы кемел болған, ешқандай намаздары қаза болмаған, оразаны нәфіл оразалармен бірге артығымен тұтқан адамның үміті басым болу керек емес пе? Себебі ол адам қарап отыратын болсақ, тек қана құлшылықта күнәлер емес, тек қана күмәнді нәрселердің өзінде тастаған, яғни ол адамдар тақуалықтың бірінші деңгейінде емес, екінші деңгейінде. Біз алдыңғы сабақтарда айтып кеттік, жалпы қорқудың бірінші деңгейі бұл, яғни харамнан тыйым салынған нәрселерден тыйылу, бұйырған нәрселерді орындау. Ал екінші деңгейі бұл күмәнді болған нәрселердің өзін тастау. Бұны тақуалық деңгей дейді, вара деп те айтылады. Жалпы тақуалық деңгейі. Сахабалардан келетін сөздер бар, білесіздер. Біз 70 түрлі адал болған нәрсені, немесе адалдың 70 түрін тастадық, күмәнді болған нәрселерді тастадық, харамға түсіп қалмау үшін деген ол кісілердің сөздері бар еді. Яғни бұл қорқыныштың екінші деңгейі. Олар сондай деңгейде жүріп, сол кезде ол адамның үміті мен үрейі теңессе болады. Енді сондай деңгейде жүрген адамның неге үміті басым болмасқа деген секілді сұрақ туындайтын болса, оған қатысты имамдарымыз айтады. Негізінде біз алдыңғы сабақтарда айтып кеткен мәселені тікелей алатын болсақ, онда сенің айтқаның дұрыс деді. Яғни біз сабақтардың басында айтып кеткен едік, үміт пен үрей мәселесіне қатысты. Адам мысалы жақсы жерді таңдаса, құнарлы жерді, сапалы дән таңдаса, кейін соны ексе, еккеннен кейін егінін күтсе, уақытында суын берсе, арам шөптерін тазаласа, одан кейін жемісінің өсіп үлкейіп келе жатқанын көрсе, мысалы қауын қарбыз еккен болса, қауын қарбызының әлгі түйнек салып, одан қауын пайда болып, қарбыз пайда болған көрсе, әлі көк өсе қойған жоқ, бұл адамның жүрегінде үміт күшейеді. Иншалла, альхамдулилла, осы жемісім жақсы болады, иншалла жақсы жеміс жинап аламын деген ол адамның жүрегінде үміт күшейеді. Егер осыған тікелей салыстыратын болсақ, онда шынымен де құлшылықта жүрген, арамнан ұзақ жүрген адамның үміті басым болу керек. Бірақ оның шарты ахирет егіні, яғни ахирет алаңы да тура бұл дүниедегі алаң секілді болуы қажет. Яғни
Жалпы бұл дүниенің өзінде егер адам белгісіз әлі таныс болмаған жерге барып егін егетін болса, онда ол адамның жүрегінде бәрібір қорқыныш болады. Ол адамның әлгі қауыны қарбыз шықты, көгеріп көріне бастады. Бірақ оның әлгі егін еккен жері оған таныс емес, бірінші мәрте егіп тұр. Ол жерде ертең мысалы таулы жер болатын болса, жаңбыр көп жауады ма білмейді, найзағай көп ол жерде ұрады ма білмейді. Ондай кезде ол адамның жүрегінде қорқыныш болады. Ал егер егіп жатқан жері таныс жер болатын болса, мысалы жаздың күнінде ол жерде жаңбыр жаумайтын біледі, найзағай болмайтын біледі. Яғни былайша айтқанда өзіне таныс жер. Ол жерде егін егіп, сол егіні жемісін бере бастаған кезде ол адамның жүрегінде сондай бір тыныштық болады. Ал бірақ белгілі жер болмаса, онда адамның жүрегінде қорқыныш болады. Енді ахирет мәселесіне келетін болсақ, бұл дүниеде ахиреттің былайша айтқанда егін егетін егістік орны. Енді ахиретке кім барды? Ахиретті кім көрді? Одан кейін бұл жерде біз өткен дәрістерімізде айтып кеткендей, мысалы жер бұл адамның жүрегі, дән бұл иман. Иманды біз өсіруіміз үшін құятын суымыз, ізгі амалдарымыз. Арам шөптер ол күнәлер, ішкі күнәлер, сыртқы күнәлер. Ол тура егін сияқты бізге толығымен таныс болған мәселе емес. Оның үстіне егінді жинайтын уақыт бар. Ертең қияметте, яғни ол егініміз қандай болғанын біз көреміз. Оның үстіне сол егінді жинайтын уақыт, мысалы өлім деп алатын болсақ, өлімнің кезінде адам қандай жағдайда болады, оны білмейді. Суул хатима деген нәрсе бар, яғни адамның соңғы уақытта жаман жолға түсіп кетіп, адасып, кәпірдің өлімімен өлуі, немесе күнәһардың өлімімен өлуі. Сол үшін де, яғни ахирет жемісі ол бұл дүниенің жемісіне ұқсамайды. Бұл дүниенің жемісінің өзінде де адам оны таныс емес жерге егетін болса, жүрегінде қорқыныш болады. Қалай болады екен бұл жердің табиғаты? Ерте қар түсіп кетеді ме екен? Ерте жаңбыр жауып кетер ме екен деген секілді ода қорқыныш болады. Ал енді ахирет мәселесіне келгенде, ахирет алаңы бұл біз үшін таныс тәжірибемізден өткен алаң емес. Себебі адам өліп қайта тіріліп келіп, өлімді бір көріп қайтадан өмірге келіп, қайтадан өлімді көріп, өлім кезінде былай болады екен, оған былай мен дайындық көрейін дегендей ода ешқандай мүмкіндік жоқ. Сол үшін де ахирет мәселесінде адамның үміті басым болып кетуі бұл дұрыс емес. Адамның құлшылығы орнында болса, күнәлерден тыйылып жүрген болса, онда ол адамда үміт пен үрейдің теңесуі қажет. Ал ондай болмаса, онда адамның жүрегінде қорқыныш басымырақ болуы керек. Әсіресе, мысалы, адам жасы ұлғайды, бірақ жасаған амалы кем, немесе кейде болып жатады, өмір бойы партияда жүрді, өмір бойы құдай жоқ деп жүрді, немесе өмір бойы күнәсін істеп жүрді, кейін пенсияға шыққаннан кейін намазын оқи бастады. Бұл адамда жүрегінде қорқыныш болу керек. Неге? Себебі жасап жатқан амалы аз, жасаған амалы. Ал күнәләрі қанша көп. Осының бәрін ойлаған кезде адам жүрегінде негізінде қорқыныш басымырақ болуы қажет. Және имам Абу Хамид аль-Ғазали рахмаһуллаһ айтады, біздің заманда, яғни күнә қатты тарап кеткен заманда адамдарда көбірек қорқыныш болуы қажет дейді. Кейде біздің замандағы адамдарды қорқытсаң, оның өзі пайда бермейді дейді. Мысалы, қанша адамдар бар. Біздің уақытта да тура сондай. Сіз оған тозақты айтасыз, тозақтың азаптарын айтасыз, сол жайында айтылған өте әсерлі уағыздарды тыңдайды. Мүмкін сол уақытта көзіне жас келер, сәл ойланар. Бірақ уағыздың әсері кеткеннен кейін қайтадан бұрынғы қалпына түседі. Біз өткен дәрісімізде
адамдардың қазіргі қазіргі кездегі адамдардың көбісінің қорқуын айтып кеттік. Ол әлгі әйелдердің көңілінің босауы сияқты. Әйелдердің көңілінің босауы сияқты. Сол уағызды естіген кезде көңілі босайды, көзінен жас шығады, бірақ уағызды тыңдап болғаннан кейін оған еш нәрсе әсер етпейді. Бірде бір жігіт айтып беріп еді. Әкесі намаз оқымайды екен. Әкесіне барып бір өте әсерлі айтылған уағызды тыңдатқан. Намаз оқу жайында, намаз оқымағанның зияны, қияметтегі азабы, ертең қияметте жалпы адамның иманнан кейінгі бірінші сұрағы намаздан болатындығы жайында осы мәселелердің барлығы қамтылған, яғни бір сағаттан астам уақыт алатын уағызды тыңдатқан. Әкесі тыңдап отырып, тыңдап болғаннан кейін мынаны айтып жатқан адам, әке не дейсіз енді, әсеріңіз қалай десе, мынаны айтып жатқан адам қазақ па, қазақ емес па, тілі сәл өзбекке ұқсайды екен деген секілді осындай сөз айтты дейді. Яғни қараңыз, қанша адам сүйегінен өтіп уағыз айтылып жатыр, ол адамның сондағы әсерленгені немесе қалай дейсіз дегенде, мынау адам қазақ па, қазақ емес па деген сұрақ қойған болды. Өкінішке орай қазіргі таңда адамдардың жүрегіндегі иман ол алдыңғы уақыттағы адамдардыңкіндей емес, күнә істелуі де қайда көп. Сол үшін қазіргі кезде адамдардың жүрегінде қорқыныш көбірек болуы қажет. Бұл жалпы осы дүниеде өмір сүріп жатқан кезде. Ал енді өлім сағаты келген кезде, өлім сәті келген кезде адамның жүрегінде үміт күшеюі керек. Ол кезде адамның жүрегіндегі үміт сезімі басымырақ болуы қажет. Неге? Себебі қорқу, жүректегі үрей, біз өткен дәрістерімізде айтып кеткенде, ол қамшы сияқты. Ол қамшы сияқты. Қамшымен ұрып, сен ісіңді істетесің. Мысалы, адамдарды кейде ұрып жатады, малды ұрасың қамшымен, сол қамшыдан қорқып, соның әсерінен қорқып, шабады, немесе бағанағы, басқа да нәрселерін істейді. Үміт пен үрей бұл қамшы сияқты. Адамға амал еттіретін сезімдер. Өлім сағаты келген кезде болды. Адамның амал етуге мүмкіндігі болмайды. Амал етуге мүмкіндігі болмаса, амал есігі жабылатын болса, онда қорқудың қажеті жоқ. Яғни қорқу бұл жерде орынсыз болады. Енді бұл жалпы өлім төсегінде жатыр, Алламен қауышайын деп жатыр. Ондай болса, оның жүрегінде мен Алламен қауышамын. Иншалла Алла күнәларымды кешіреді. Иншалла маған Алланың разылығы, жәннаты болады деген секілді жүрегінде ой, сезім күшейіп, сол арқылы Аллаға деген махаббаты артып, Алла субханаһу ва тааламен қауышуды қалауы керек, жүрегінде сағыныш болуы керек. Жүрегінде сағыныш болуы керек. Ондай болмаса, жүрегінде қорқыныш болса, онда ол адам қауышуды қаламайды. Бұл мәселені біз өлім тақырыбында айтып кеткен едік кезінде. Адамдардың өлімді жек көруі екі түрлі болады дегеніміз. Бірі осы дүниеге махаббат қойған адам, осы дүниеге махаббат қойған, осы дүниені жақсы көреді, өлім оны жақсы көрген нәрсесінен ажыратады, сол үшін ол өлімді жек көреді. Екінші адамдар бар, өлімді қаламайды, себебі ол жаңадан тәубе етті. Енді тәубе етіп, енді намазды бастап жүрген адам. Мен әлі қажылықта жасай алмадым, әлі толық намаздарым мысалы қазасында өтей алмадым, мен зекеттерімді беріп, әлі дүниемді адалдай алмадым деп ол адамда егер сол уақытта өлім келіп қалатын болса, Алланың алдында дайын болмай халде барып қалам ба деген қорқыныш бар. Сол себепті ол өлімді тура сол уақытта қаламайды. Тура сол уақытта өлімді қаламайды. Енді жүрегінде қорқыныш басым болған адам, мен барсам тозаққа түссе, мен барсам өтсе, мен барсам жағдайым қиын болса деген сезімде болған кезде,
ол Алла Субханаһу Тааламен сол уақытта қауышуды қаламайды. Ал пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің хадисінде кім Алламен қауышуды жақсы көрсе, Алла Субханаһу Таала онымен қауышуды жақсы көреді. Кім Алла Субханаһу Тааламен қауышуды жек көрсе, Алла Субханаһу Таала ол адаммен қауышуды жек көреді деді. Хадисті имам Бухари рахмаһуллах келтірген. Яғни адам өлім төсегінде жатқан кезде жүрегіндегі үмітті күшейтіп, сол арқылы Аллаға, Алламен қауышуға деген сағынышты оятуы керек, жүрегінде сағыныш күшеюі керек. Жүрегінде Алламен қауышуға сағыныш күшейсе, қауышуды жақсы көретін болса, иншалла Алла субханаһу тааля да оны тура сондай халде, яғни Алла субханаһу тааля оны да онымен де қауышуды жақсы көреді. Онымен сондай халде жолға дейміз ба, немесе Алла субханаһу тааля оны сондай халде қарсы алады. Сол үшін де адамның жүрегінде өлім сәті келген кезде үміт басым болуы қажет. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям осыған қатысты өзінің хадисінде, имам Муслим келтірген хадисте: «Ла ямутанна ахадукум илля ва хуа юхсину зханна би рабби». Сендердің бірің Раббысы жайында жақсы ойда болған халде дүниеден өтсін деді. Басқаша халде, басқаша ойда өлмесін, басқаша ойда дүниеден өтіп кетпесін деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтқан. Имам Ахмад ибн Хамбал рахмаһуллахтан келеді. Ол кісі өлім төсегінде жатқан кезде баласына айтқан: «Маған жүрегімдегі үмітті күшейтетін және хусну зан, яғни Аллаға қатысты жақсы пікірде болуға себеп болатын аят хадистерді оқы» деп айтқан. Неге? Себебі сол арқылы оның жүрегінде үміт күшейеді, үміт басымырақ болады. Үміт басымырақ болса, ол адам Алла субханаһу тааламен қауышуға асығады. Алламен қауышуға асыққан адамға Алла субханаһу тааля өзінің жақсылығын береді және онымен қауышуды жақсы көреді. Имам Сулейман ат-Тайми рахмаһуллахтан да келеді. Ол кісі өлім төсегінде жатқан кезде баласына: «Маған Алланың мейірімінің кеңдігі жайында, қандай күнәлермен барсаң да сол күнәлеріңді кешіретіндігі жайында келген хадистерді айтып бер. Менің жүрегімде үміт күшейіп, Алламен сондай хусну зан, яғни жақсы пікірде болған халде қауышайын» деген сөздерді айтқан. Бұл өлім төсегінде жатқан кездегі мәселе. Ал енді адам жүрегінде қорқынышты басымырақ ету керек дедік. Қорқынышты қалай адам жүрегінде басымырақ етеді? Біріншіден соған қатысты аят хадистерді көптеп оқумен, сахабалардың басынан өткен осы қорқуға қатысты айтқан сөздерін оқумен, ізгі ғалымдарымыздың сөздерін оқумен, бастарынан өткен оқиғаларды оқумен және сол секілді ізгі адамдармен сізге сіздің ахиретті есіңізге салатын, жүрегіңіздегі қорқынышты оятатын адамдармен дос болумен болады. Имам Әл-Хасан Әл-Басри рахмаһуллах айтқандай, біз өткен дәрісте оның ол кісінің сөзін айтып бердік: «Сені қорқытып, үрейлендіріп, соңында амандық орнына жеткізген адам, сені үміттендіріп, соңында қорқыныш орнына жеткізген адамнан жақсы» деген. Яғни достарың әрдайым ахиретті есіңе салып тұрса, әрдайым сені қорқытып тұрса, күнәлердің зардабын айтып тұратын болса, ол адам сізге: «Жүре бер, Алла мейірімді ғой, Алла субханаһу тааляның жәннаты кең ғой, саған орын табылмай қапты ма, мұны қарашы қандай хадистер бар, қанша күнәмен барсаң да Алла тағала кешіріп жібереді» деген секілді сөздерді айтып сізді үміттендіріп, бағанағы амалда сізді ширақтандырмаған адамнан бірінші адам хайырлы болып табылады. Яғни бірінші аят хадистерді көптеп оқу,
ғұламалардың басынан өткен оқиғаларды, солардың сөздерін оқу, ізгі достар табу және одан кейін адам әрдайым суул хатима деген нәрседен қорқуы қажет. Суул хатима бұл соңғы жағдайының қандай болуы. Соңғы жағдайының қандай болуы. Адам өзінің қандай жағдайда өлетінін білмейді. Қандай жағдайда өлетінін білмейді. Ал енді қандай жағдайда өлсең, сол жағдайда тірілесің. Әл-әмәлу біл-хауатим, амалдар соңғы жағымен, соңғысымен есептеледі. Соңғы амалдарың қандай болды, жағдайың сондай болады. Суул хатима адамның соңының жаман болуы, бұл ізгі амал жасап жүрген адамдарға да болуы мүмкін. Және күнә жасап жүрген адамдарға да болуы мүмкін. Яғни, оның соңы жаман болуы мүмкін. Ол мейлі жақсы адам болсын, мейлі жаман адам болсын. Бұл біріншіден. Екіншіден, жалпы суул хатима Имам Абу Хамид аль-Ғазали рахмаһуллаһ айтқандай, намазы түгел, оразасы түгел, жаман амалдардан, харам істерден тыйылып жүрген адамға да болатын нәрсе дейді. Ол адамның да басына түседі. Ол адам бидағатшы болатын болса дейді. Әл-мубтадиу зәхид, яғни зухуд жасап жүрген, зухуд жолында жүрген бидағатшы секілді дейді. Ол адамның жағдайы қалай болады? Өлім төсегінде жатқан кезде. Жалпы өлім төсегі сондай сәт, сондай уақыт адамдарға көп нәрсенің ақиқаты көрінеді. Көп нәрсенің ақиқаты көрінеді. Құранда Алла субханаһу тағала айтқандай: "Факашафна анка ғитаак". Сенің көз алдыңнан пердені алып тастадық деді. Көз алдыңнан пердені алып тастадық. Құранда Алла субханаһу тағала Айса алейхиссаламға қатысты: "Уа ин мин ахлил китаби илля ла юминанна бихи қабла маути". Ахлил китаб, кітап иелерінен болған адамдар Айса алейхиссаламға өлімнен алдын иман келтіреді деді. Бұның бірінші тәфсірі ол кісінің қиямет жақындағанда түсуіне қатысты болатын болса, екінші бір тәфсір бар, ғұламалардан келетін: өлім төсегінде жатқан әрбір христианға Айса алейхиссаламның Алланың ұлы емес, Алланың құлы екендігі білдіріледі, мәлім болады деді. Яғни ол өзінің сеніп жүрген ақидасының дұрыс емес екендігін біліп, сондай жаман халде дүниеден өтеді. Сондай жаман халде дүниеден өтеді. Енді мысалы, мужассим, Алла субханаһу тағаланың бір материалдық дене ретінде көріп жүрген адам. Өлім сағаты келіп, оның әлгі Аллаға қатысты ақидасының дұрыс емес екендігі мәлім болған кезде, бір мәселе, оның дұрыс емес екендігі мәлім болды, екінші мәселесі, екінші сеніп жүрген нәрсесі, оның да дұрыс емес екендігі мәлім болды, ол адамда жүрегінде, яғни менің ақидам, менің сенім мүлдем дұрыс емес екен ғой деген секілді күмән пайда болып, ол қайтадан иманын жаңалап, сол сенімнен бас тартып, иманын жаңалап, қайтадан иман дұрыстай үлгермей жатқан кезде дүниеден өтетін болса, ол адам яғни шәк келтірген, күмәнда болған халде дүниеден өтеді. Күмәнда болған халде дүниеден өтеді. Оған оның ақидасының дұрыс емес екендігі себеп болды. Ақидасының дұрыс емес екендігі себеп болды. Ол Алла субханаһу тағалаға қатысты қате сенімде жүрді. Қате сенімде жүрді. Өлім төсегінде жатқан кезде білді ондай емес екендігін. Мына мәселесі дұрыс емес, мынау дұрыс емес, мынау дұрыс емес. Субханалла, мен ақидам мүлдем дұрыс емес екен ғой деп ол өзінің ақидасына күмән келтірген кезде иманына сол кезде дүниеден өтіп кетті. Яғни шәк келтірген халде дүниеден өтті. Бұл адамның халі жаман болады. Бұны ғұламаларымыз суул хатима деді. Суул хатима. Имам Абу Хамид аль-Ғазали рахмаһуллаһ айтады: "Осындай адамдарға қатысты Алла субханаһу тағала айтады: "Ва бадалаһу миналлаһи ма лам якуну йахтасибун". Оларға есептемеген, күтпеген нәрселері көрінді деген аят бар Құранда. Сол аят сондай адамдарға қатысты деді. Яғни ол дұрыс сенімде жүрмін деді. Құлшылығын керемет жасап жүрді. Хавариждер қандай құлшылықта болды? Немесе
тағы да басқа сол секілді. Мысалы, қанша ислам тарихында қарайтын болсақ, мужассимдер бар, әлгі Алла тағаланы материалдық дини ретінде қабылдаған, Алла субханаху тағаланың жаратылысқа ұқсатқан, бірақ құлшылығы керемет болған қанша адамдар бар. Ол адам өлім төсегінде жатқан кезде Аллаға қатысты сенімнің дұрыс емес екендігін біледі, сөйтіп жүрегіне күмән түскен кезде дүниеден өтіп кетуі мүмкін. Ал енді екінші суул хатима, яғни жағдайдың жаман болуы. Бұл екінші жағдай адамның иманының әлсіз болуы. Иманның әлсіз болуы. Яғни иманы мүлдем әлсіз. Және оның жүрегінде дүниеге деген махаббат басым. Дүниеге деген махаббат жүрегіне толып қалған. Ол адамның иманы ешқандай бір әсерін бермейтін иман. Ешқандай әсерін бермейді. Аллаға сенемін дейді, мұсылманмын дейді. Бірақ тірлігін қарайтын болсаңыз, бір мұсылманның сипатын көрмейсіз. Намазы жоқ, оразасы жоқ, құлшылығы жоқ, еш нәрсесі жоқ. Ішкені арақ, ұрлайды, паралады, өсім, зина, күнәнің барлығын істеп жүр, құлшылықтың ешқайсысын істеп жатқан жоқ. Сондай адамдар бар. Ол адам дүниеге махаббат қылған, дүниені жақсы көреді. Дүниені жақсы көреді. Ал енді өлім сәті келген кезде ол адамның жүрегіндегі Аллаға деген иманы тағы да әлсірейді. Жүрегіндегі дүниеге деген махаббаты тағы да күшейеді. Неге? Себебі адам дүниеге махаббат қойған, дүниені жақсы көреді. Жақсы көрген нәрсесіне өлім сағатында, өлім сәтінде жабысады. Өлім оны жақсы көрген нәрсесінен ажыратып, бөліп жатыр арасын. Адам өзін жақсы көретін нәрсесінен бөлген нәрсені жек көреді. Яғни, мысалы, сіз балаңызды жақсы көресіз, дүниеңізді жақсы көресіз. Біреу дүниеңізді тартып алды. Біреу балаңызға қастандық жасады, отбасыңызға қастандық жасады. Сіз ол адам жек көресіз. Неге? Себебі ол сізді жақсы көретін нәрсеңізден айырды. Қазір көріп жатырық қой, үйіне кіріп, әйел мен бала шағасын қырып кеткен адамдарды. Соны әлгі әйел бала шағасынан айырылып қалған адам кешіре алады ма? Кешіре алмайды. Неге? Себебі бүкіл жақсы көрген, яғни бұл дүниедегі адамдарынан ең жүрегіне жақын болған адамдардан айырды. Адамның жүрегінде дүние басым болған кезде, дүниеге деген махаббат басым болған кезде ол адам өлімді жек көреді. Және жақсы көрген нәрсесіне жабысады, өліп бара жатып. Дүниеге деген махаббаты күшейді, Аллаға деген иманы тағы да әлсіреді. Және сол уақытта ол Алла субханаху тағаланы айыптауы мүмкін. Яғни сол жақсы көретін нәрсесінен ажыратып жатқан ажыратушы Алла деп біліп, жүрегінде Аллаға деген жек көру туындауы мүмкін. Қанша киноларда көріп жатамыз, мысалы, ана Құдайды жек көріп, за что деген секілді сөздерді айтып жатады. Қанша адамдар бар, сондай ауыр сөздерді Аллаға қатысты айтып жататын. Ол Алланы кінәлайды. Бұл адам да тура сондай. Бұның жүрегі жалпы мочалка. Мочалканы сыққан кезде, мысалы, мочалкада су болатын болса, су шығады, басқа нәрсе болса, сол нәрсе шығады. Адам жүрегінде дүниеге деген махаббат толы болатын болса, келіп, өлім періштесі оны сыққан кезде, жүрегіндегі әлгі дүниеге деген махаббат шығады. Дүниеге деген махаббат оның жүрегіндегі көрінеді. Сол уақытта ол адам Алла тағаланы кінәлап, Алланы жек көруі мүмкін. Мысалы, бір адам өзінің баласын ұнатпайды. Баласы оны есін білгелі бері тек қана қинайды, зар жылатып келеді. Ондай бала шаға бар. Түрмеге түседі, үйіндегі үйіне қастандық жасайды, үйіндегі затын ұрлап сатады, әкесін елінің алдында қара бет қылды. Былайша айтқанда, баласына деген ол адамда бір әкелік сезім емес, жек көру немесе жақсы көру мүлдем әлсіз. Ондай ата-аналарды көрдік. Ондай ата-аналарды көріп жатырмыз. Басқа жат ағымға өтіп кетіп,
үйінде қанша проблема шығарып жүрген ата-аналарды көрдік. Балалары проблема шығарып жүрген ата-аналарды көрдік. Анасы күнде қарғайды екен. Анасы күнде қарғайды. Неге? Қарнында жатқан кезде өліп қалмадың, сенсіз ақ өмір сүретін едік қой деп. Неге? Ананың ісінен әптен шаршаған. Ісінен әптен шаршаған. Үйінде тамақ жемейді. Проблемасы көп. Мысалы, баласын қатты жақсы көрмейді. Енді ол баласы келіп, тағы да оған қастандық жасайтын болса, немесе мысалы үйіндегі заттарын алып та сатып жіберді. Ол баласын жек көреді ғой. Тура сол секілді адам Алла субханаһу ва тааляға деген иманы әлсіз болатын болса, дүниені қатты жақсы көретін болса, енді өлім сағаты келген кезде ол адам Алла субханаһу ва тааляны жек көреді. Жек көріп, жүрегінде Аллаға деген жек көру пайда болады да, сол уақытта дүниеден өтетін болса, бұл адамның да жағдайы Алланың алдында өте ауыр, жағдайы қиын. Алла субханаһу ва тааля Құран Кәрімде айтады. Айтайын Мұхаммед дейді. Қул ин кана абаукум ва абнаукум وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. إيجر سندرن أكيلرن بالالارن أغاين تسخندارن أيل ديرن جنغن دنيلرن جني سودا ساتخدارن Алладан, Алланың елшісінен, Алла жолындағы күрестен жақсырақ болатын болса, сендер әлгі аталған нәрселерді Алладан, Алланың елшісінен, Алла жолындағы күрестен қаттырақ жақсы көретін болсаңдар, онда Алланың әмірін күтіңдер, Алла Тағала пасықтарды тура жолға бастамайды дейді. Пасықтарды тура жолға бастамайды. Яғни адамның жүрегінде әлгі нәрселерге деген махаббат Алладан артық болатын болса, ол адам өлім сағаты келген кезде суул хатима, яғни әлгі жаман жағдайда өлуге жолығады. Сол үшін де адам жалпы жүрегіндегі Аллаға деген иманды күшейтуі керек болады. Бұл адам Алла субханаһу ва тааляның алдына барған кезде тура қожайынынан қашып кетіп, сөйтіп оны бір жерден ұстап алып, қайтадан қол аяғын байлап қожайынына алып келген құл сияқты болады. Мысалы, қожайын жақсы көрмейді. Сөйтті де қашып кетті. Оны ұстап алды. Ұстап алып, қол аяғын байлап, қайтадан қожайынын алып келді. Бұл құлдың жағдайы қандай болады? Дүниеге махаббат қойып, ешқандай құлшылығы болмаған адамның Алланың алдына баруы тура сол сияқты. Алланың алдына баруы тура сол сияқты. Оның қалауынсыз, ішінен жақсы көріп тұрған жоқ, жек көріп тұр. Солай ол адам Алла субханаһу ва тааляның алдына барады. Ондай жағдайда барса, ол адамның жағдайы Алла субханаһу ва тааляның алдында қиын болады. Сол үшін де адам жалпы өзінің жүрегіне қарауы керек. Және жүрегінде не нәрсеге деген махаббат басым, соны көруі керек. Имамдарымыз жалпы өлімді ұйқыға ұқсатады. Өлімді ұйқыға ұқсатады. Оған қатысты келген кейбір хадистер де бар. Аллаху алам, ол қаншалықты дұрыс екен. Әннау муахул маут, немесе, әннау муахул маут, ұйқы өлімнің бауыры деген секілді. Екеуі бір-біріне жалпы ұқсайды дейді. Мысалы, адам қалай өмір сүреді, күнделікті, сізді не нәрсе мазалайды, жатқан кезде соны түсіңізде көресіз. Түсіңізде көресіз де, кейін оянған кезде сол пікірмен оянасыз. Сол пікірмен оянасыз, соны ойлап, мынандай түс болды қалай екен деген ойда тірілесіз. Егер жақсы нәрсе көрсеңіз, жақсы түс көресіз, жақсы мысалы халде болсаңыз, жақсы көңіл күйде болсаңыз, жақсы түс көресіз, оянған кезде қуанып оянасыз. Ұйқыда тура сол сияқты, өлімде тура сол сияқты. Қалай, қандай халде өлесің, қандай халде өмір сүресің, тура солай өлесің, қалай өлесің, тура сол халде тірілесің. Сол үшін де адам қалай өмір сүріп жатқанын қарауы керек. Нені жақсы көретінін, неге махаббат қойғанын, оның махаббаты дүние ме, немесе Алла ма, соны қарап тексеруі қажет. Имам Абу Хамид аль-Ғазали рахмаһуллаһ сонда жақсы сөз айтады. Егер сенің бұл дүниедегі жақсы көрген нәрсең бұл жеу, ішу болатын болса, онда сенің бұл дүниедегі құның
сол жеп ішкеннен кейін шығатын нәрсе сияқты деді. Сенің құның сол деді. Неге себебі? Ән жейсің ішесің соңында әжетханаға барып шығарып тастайсың. Сенің құның сол деді. Сол үшін де қара деді. Не нәрсені сен жақсы көрдің? Алланы ма немесе дүниені ме? Ал енді сенің махаббатың дүние емес, ішіп жеу емес, Алла болатын болса, онда тамақ жеудің өзінде оның белгісі бар деді. Яғни сен былайша айтқанда жеу үшін өмір сүріп жатқан жоқсың. Оның белгісі әлгі тамақты жеуде, тамақтың түрін таңдауда, мөлшерінде осының барлығында көрінеді деді. Мөлшерінде сен артық жемейсің, түрінде тек қана адал болған түрін жейсің тамақтың. Және оны уақытынан тыс артық жемейсің, киіміңде де тура сондай, оның барлығы сенің іс-әрекетіңде көрінеді деді. Сол үшін де әрбір адам суул хатима, яғни өзінің жағдайының соңының нашар болуынан қорқуы қажет. Біз бұл мәселені алдында айтқанбыз, тағы да айтып кетеміз. Имам Әл-Құртуби, тағы да басқа да имамдарымыз айтады, жалпы әхлісінің ұстанымы, Алла Субханава Тааланың алдындағы адамның жағдайы, бұл Әл-Хауатим соңғы мәселесіне байланысты дейді. Алла Субханава Таала Иблисті құлшылық жасап жүрген кезінде жек көрді, Умар радиаллаху анхуды кәпір болып жүрген кезінде жақсы көрді дейді. Неге себебі? Умар радиаллаху анхудың кім болатынын Алла Тағала біледі, Иблистің кім болатынын Алла Тағала біледі. Сол үшін де біз білмейміз. Біз білмейміз қалай өлетінімізді. Осы нәрсе жүрегімізді мазалауы керек. Яғни біз Алла жақсы көргендердің қатарындамыз ба, Алла жек көргендердің қатарындамыз ба, ертең қандай халде дүниеден өтеміз білмейміз. Ондай болатын болса, осы нәрсе жүрегімізді мазалауы керек. Бізде қорқыныш болуы қажет. Және әрбір күнімізді дұрыстауымыз керек. Неге себебі? Адам қандай халде өмір сүрсе, сол халде өліп кетуі мүмкін. Себебі кез келген уақытта өлім келіп қалады. Қандай халде өлсең, сондай халде тірілесің. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сахабаларының да жүректеріндегі қорқыныш адам сөзбен жеткізе алмайтын қорқыныш еді. Умар радиаллаху анхудан келетін сөз бар. Анам мен тумағанда еді деген, Айша анамыздан да тура сондай соған ұқсаған сөз бар. Осман радиаллаху анхудан өлгеннен кейін қайта тірілмегенімде еді деген секілді мағынада келетін сөз бар. Али радиаллаху анхудан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сахабаларын сипаттаған сөз бар. Олар таңертең оянған кезде жүздері сарғайған, сонда шаштары ұйпа-тұйпа болған халде оянар еді, немесе таңды аттырар еді. Олар түнімен құлшылықта болар еді деп келеді. Неге себебі? Олардың жүректерінде Алладан қорқу бар еді. Ибн Аббас радиаллаху анхумадан Алладан қорқушылар кімдер деп сұралған кезде, ол кісі айтқан: "Кулубухум бил хауфи фариха". Олар жүректеріндегі қорқу үшін қуанады деді. Яғни жүрегінде қорқу болған үшін олар Алла Тағаладан қорққандығы үшін қуанады. "Ва аъюнухум бакия". Олардың көздерінде жас бар. Яқулун кайфа нафрах, олардың айтатын сөзі дейді: "Кайфа нафраху вал маут ми вараина вал қабру амамана вал қиямату мауидуна ва аля джаһаннам тариқуна ва байна йадайиллахи раббуна ва байна йадайиллахи раббина ва байна йадайиллахи раббина мауқифуна". Қалайша біз бұл дүниемен қуанамыз, артымыздан өлім қуалап келе жатыр, алдымызда қабір күтіп тұр. Барар жеріміз қиямет, жаһаннамның үсті өтер жеріміз, әрбір адам жаһаннамның үстінен өтеді. Және ертең Алла Тағаланың алдында тұрып есеп береміз, қалайша бұл дүниеде жүріп қуанамыз деген сөзді айтады. Міне осылар шынайы Алладан қорқушылар деген сөзді айтқан. Алла Субханава Тағала бәрімізді сол Алладан шынайы қорққан пенделерден етсін. Алла Субханава Тағала бәрімізге пайдалы білім нәсіп етсін, білімдерімізге амал етуімізді және амалдарымыздың қабыл болуын нәсіп етсін. Субханака ва бихамдика, ашхаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илайк.